Шығыс өңірлік қолбасшылығының полигонында әскери бөлімшелердің қатысуымен Шығыс 2009 жедел тактикалық командалық штабтық оқу-жаттығу өтуде. Оған Ресей Федерациясы қарулы күштерінің орталық әскери округінің әскери бөлімшелері қатысуда. Олар Қазақстан армиясының әскери қызметшілерімен бірге арнайы әскери операциялар барысында ортақ өзара іс-қимылды жолға қою жөніндегі міндеттерді орындайды. Қазақстанның әскери әлеуеті кезгілген заманауи сын-қатерлерге жауап беруге қауқарлы. Бүгінде еліміздің қарулы күштерінің әскери қызметшілері өздерінің жауынгерлік даярлығын үнемі арттырып, далалық оқу-жаттығулар кезінде шеберліктерін шыңдайды. Олар сондай-ақ халықаралық әскери ынтымақтастық пен тәжірибе алмасуға белсенді қатысады. Бүгінде Қазақстан мен Ресей арасындағы әскери ынтымақтастық жаңа деңгейге шықпақ. Бұл кездейсоқ емес, өйткені екі елдің қарулы күштерінің үйлесімді ынтымақтастығы мен өзара іс-қимылы өңірдегі қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз етуге әсер етеді. Ресей Федерациясынан келген оқу-жаттығу басшысының орынбасары әскери қызметшілердің кәсібилігі мен жауынгерлік дағдысын арттыруда бірлескен оқу-жаттығу өткізудің маңыздылығын атап өтті. Каждому из нас предстоит продемонстрировать свой профессионализм. Біздің әрқайсымыз қарулы басқыншылыққа тойтарыс беру кезінде бірлесіп іс-қимыл жасай білуді және іс жүзінде қазіргі заманғы жалпы қауіп-қатерлер мен сын-қатерлерге бірлесіп қарсы тұруға білетін дәлелдеуді мақсат етіп отырмыз. Барлық оқу-жаттығуға қатысушыларға алға қойған міндеттерді орындауды табыс тілеймін. Бірлескен оқу-жаттығу жоспары үш кезеңді қамтиды. Олардың барысында әскери басқару органдарының дағдылары пысықталатын болады. Арнайы әскери операция кезінде қойылған міндеттерді орындаудағы бөлімшелер арасындағы өзара іс-қимылды арттыру көзделген. Бірінші кезеңде шекара қызметінің бөлімшелері жұмылдырылатын болады. Одан кейін әскерлердің біріккен тобы қираған заңсыз қарулы құрылымдарды оқшаулауды және жоюды жүргізбек. Бұл оқу-жаттығудың негізгі мақсаты. Қазақстан мен Ресейдің қарулы күштер әскери бөлімшелерінің жеке құрамы белгіленген жоспарға сәйкес орналасты. Мұнда жоғары жауынгерлік дайындыққа да назар аударылды. Әрбір сардар мен сарбас не істеу керектігін біледі және бұйрықтарды әскери дәлдікпен орындайды. Біз 27-943 әскери бөлімі 1-ші мотоциклетшілер батальоны осы жерге жарты жолды пойызбен, жарты жолды техниканың күшімен жорық жасап келдік. Осы таңда жеке құрам тактикалық оқу-жаттығуларына дайындалып жатыр. Техниканың барлығы маскировкамен жүргізілуде, маскировкамен жабылған. Жеке құрам осы уақытта атыс алаңында 20 қыркүйек күні жүргізілетін далалық шығыс 2019 оқу-жаттығуына дайын, негізгі этабына дайын. Айта кетерлігі, осыған ұқсас оқу-жаттығулар еліміздің тағы екі полигонында өтуде. Қазақстанның оңтүстігінде тау бөлімшелері өз дағдыларын пысықтаса, Қарағанды облысының аумағында зымырандық артиллериялық бөлімдер жедел тактикалық зымырандардың оқу-жаттығу ұшуларын өткізеді. Бірлескен оқу-жаттығулардың соңында екі елдің әскери қолбасшылығы шараны қорытындылап, қойылған міндеттерді орындау бойынша әскери қызметшілердің іс-қимылдарына бағаларын беретін болады. Арсқұл Мадвасова, Самат Секенов, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.